алейкум, құрметті телекөрермен оңтүстік телеарнасында бүгінгі әңгіме хабары әдеттегідей эфир тізгінінде мен серғали жарылқасынов хабарымыздың бүгінгі саны жалпы отандық өлімге соның ішінде оңтүстік өңірдің мақтанышы болған қазіргі сүті өнімдерінің барлығын өте жоғарғы деңгейде пайдалануш ұсынып жүрген бөртемилка кәсіпорны туралы біз кеңінен ақпараттармен бөлісетін боламыз ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар бөртемилка кәсіпорнының бас директоры бөкейхан әбіш мырза бүгін бізде қонақта бөкейхан мырза ассалаумағалейкум қош келдіңіз саламатсыздар ма құрметті оңтүстік телеканалның қызметкерлері құрметті шымкент қаласының тұрғындары енді инновациялық ә, тиімді қолданыста отырып бүгінгі таңда оңтүстік өңірде орналасқан бірден бір біздің мынау зауыт бұл бөрте милка енді оның пайдаланушы тұтынушы ретінде оны өзімде айтуымға болады бүгінгі таңда өте сапалы дей тұрғанмен бүгінде қандай жаңашылдық болып жатыр қандай жетістіктер бар мынау сұхбат түсінікті болу үшін алдымен әңгімемізді осыдан бастасақ енді бәріміз білетінде бөрте бұл жүз пайыз роботтандырылған зауыт пен жүз пайыз роботтандырылған ферма ә, бұл жерде бізде барлық бұлайша айтқанда қара жұмыстың барлығын робот жасайды Құхң. оның барлығын біз шетелден әкелген болатынбыз ә, осы ө, бұлайша айтқанда жұмыс күшін кішкене жеңілдетуге және де осы сауылып жатқан сиырлардың өнімділігін көбірек сүт мақсатында негізден осы ә, роботтандырылған болатын иә жақсы енді ә, дей тұрғанмен енді қанша қызметкер бар бүгінде неше қызметкер атқарады жұмыс атқарады қазіргі таңда енді бізде енді за заводым... роботтарға да бір қызметкер керек шығар жоқ оған керек міндетті yeah. түрде әрине енді мынау заводымыз бен фермамызды алған кезде жалпы мынау жүргізушісі бар күзетшілері yeah. бар барлық персоналды қосқан кезде жүзге жуықтайды mm -hmm жақсы енді автоматтандырылған деп жатырмыз ә, бұл енді технологияның тиімді тұстарын алайықшы жалпы тиімділігі неде және бұл қай елдің негізгі тәжірибесінен алынды негізінен бізде өзіміздің төрт қорамыз бар фермамызда әр қорада екі роботтан орналастырылған ә, жалпы бізде сегіз робот бар оның екі екеуін біз Голландия мемлекетінің лейли деген фирмасынан алдырған болатынбыз қалған алты роботымыз бұл швеция мемлекетінің делаваль фирмасынан алдырған болатынбыз енді бұл роботтардың тиімділігі әрине оны баға жағынан қымбатырақ оны және де бақылап отыру әрдайым оның уақытында мынау құрал жабдықтарын ауыстырып отыру кішкене қымбатырақ жүреді дегенмен бұл роботтардың ең тиімді жағы бұл сауылып жатқан сиырларға өте тиімді себебі ол жерде ә, сиырды ешкім айдамайды сиыр өзі ө, керекті тамағын қорегін жеп ә, желіні толғаннан кейін автомат түрде өзі енді ө, роботқа барады Өхі. робот оның желінін тексереді егер сүті толған болса сауат толмаған болса керісінше шығарып жібереді ондай да дүние бар функция ары қарап иә ондай функциялар бар ары қарап ә желін толтыру үшін және де ол ә, роботтардың тағы ерекшелігі ол ә, желін толып барған кезде сол ә, былайша айтқанда Ө, сиырларға массажын істеп отырады ғы. сол массажға да бір жағы сиыр қызығып қайта қайта роботқа кіргісі келіп отырады Ө, енді былайша айтқанда ә стресс алып қалу әбден мүмкін да сиырлардың мысалы енді малшыны қойсаң ол барып анау бір ұрып тұрғызып сиырды қуалап мысалы ондай баяғы ауылдағыдай әдіс болмайды ғойи әдіс болмайды ғой? бұл жерде сиыр өз еркімен кіреді өз еркімен саулады бұл деген сөз сиырдың сүт беру өнімділігін екі есе үш есеге арттырады арттырады сол себептен осы роботтарды қойған болатынбыз жақсы енді ә, жаңа айтып қалдыңыз ғой ә, стресс алып қалмау үшін бұл да жануар енді білмейді ғой ә, тілмен тұріп түсіндіре алмаймыз бірақ енді осы ә, бастапқыда тәрбиелеу реті қалай болады өзі сауынды сиырларды енді ә, тәрбиелеу реті мысалы ә, бірден роботқа үйрете алмаймыз ғой жоқ иә ол жағы бар мысалы құнажын дейміз құнажын деген енді туатын сиыр yeah. бірінші туатын ол бірінші тума сиырларды өте қиын оған біз арнайы операторды қойып қоямыз мысалы Ө, сиыр туады одан кейін үш күн төрт күндей сол родильное отделение дейді туған жерінде күтім арнайы вет врачтар оған қарап тиісті витаминдерін салып үш төрт күн оны бақылайды үш төрт күннен кейін ол құнажынды сиырға шығар кешірім сұраймын құнажынды роботқа шығарамыз роботта ол әрине дұрыс айтасыз ол ең басында өздігімен бармайды ол білмейді роботтың не ен сол кезде арнайы маманымыз бар ол енді сиырды амалдап тұрғызып алдап оған ә, кішкене жем шөбін беріп роботқа алып келеді Ұғым. бір екі рет үш рет роботқа сөйтіп алып келгеннен кейін ол сиыр келесіде өзі автомат түрде кіріп шығып жүре береді бір үйрету сауын сиырлардың өзі автоматты түрде үйреніп қалады ғой иә одан кейін екі үш рет солай кіргізіп көрсеткеннен кейін олар автомат түрде анау уже желін толғаннан кейін миында тұрады ана роботқа бару керек деген роботқа өзі барып желінін босатып кіріп шығып жүре береді үйреніп қалады иә енді зауыттың жалпы тәулігіне неше тонна сүт өнімдерін өндіреді деген сұрақ қойғым келіп отыр бұған дейін мен ақпарат білетін, енді жаңашылдық болған шығар жалпы неше тонна сүт өндіреді және сабынды сиырлар қандай тұқымдас осы төңірегінде айтып өтсеңіз енді біз ең алдымен 2016 жылы венгрия мемлекетінен 400 бас ірі қара мал, голь фриз тұқымды ірі қара малын алып келген болатынбыз ол демек алғашқы венгрия мемлекетінен келді бес дедіңіз ба төрт жүз төрт жүз төрт жүз ол гальштен фриз дегеніміз бұл қазір әлемдегі ең сүтті бағыттағы мықты сиырлардың бірі Ө, бірақ та бұл сиырлар кішкене капризныйлау иә қырсықтау болады кішкене күтімді қатты қажет ететін сиырлардың бірі себебі олардың уақытылы витаминін салып уақытылы ә, дәр дәрмегін беріп уақытылы тұяғын алып отпаса бірден сүтін тастайды салмақ тастайды былайша айтқанда тиімсіз сиырға айналып кетеді сол себепті бұл өте күтімді қажет ететін сиырлардың бірі енді қазір біз мынау жаз мезгілінде ә, жалпы біз 450 бас шамасында сиыр сауып жатырмыз қазір ә, жаз мезгілінде енді күннің ыстығына байланысты сүтіміз кішкене азаяды бір он бір тоннаға дейін себебі анау қатты ыстықта енді өзіміздің оңтүстікте қатты ыстық болады иә yeah, сиырлар yeah, иә кішкене ә, жем шөп жеуден бас тартады hmm. тек су ішеді ал қыс мезгілінде 15 бес тоннаға дейін шығады себебі күн салқын олар ә, жем шөп жеуі де ә, күшейеді артады сол себепті қыс мезгілінде көбірек сүт аламыз бірақ енді біздің қойған заводымыздың ә, жалпы ә, күш қуаты yeah. тәулігіне елу тонна өңдеуге дейін шамасы бар қауқарлы бар иә қауқары бар иә yeah. себебі егер мысалы айтсақ елу тонна сүт келетін болса бір күнде өңдеп шығара аламыз енді дәл қазіргі уақытта біз сол 14-15 он тонна шамасында сүтті өңдеп осы қазір мынау түркістан облысы шымкент қалаларынан mm -hmm. үш мыңнан астам дүкен сөрелеріне жеткізіп отырмыз mm -hmm. енді қандай өнімдер бар біз енді ең бастысы бөрте милка деп айтсақ бір брендке айналған сияқты оның кәдімгі құрты бірден еріксіз еске түседі барлық көрерменге иә бұдан бөлек қаншама өнімдер бар ғой енді осыны саралап айтып беріңізші енді қазір бізде 25-тен астам өнім түрлері бар оның ішінде бағана айтып кеткен құртымыз иә айранымыз бар бөрте таңы деген кисломолочный продукт дейді яғни газдалған тұздалған сусын одан кейін төрт түрлі қаймақ үш түрлі кефир айранымыз бес түрлі йогурт Ө, сары майымыз бар одан қаса, осы жылдан бастап біз алты түрлі балмұздақ шығарып бастадық жалпы жаңалық екен ең... бұл Иә жаңалық ең, ә? Ө, өзіміз осы осы жылдан бастап істедік құдай қаласа енді қазір сол отызға шама отыз шамасында өнім үм, түрлері болып тұр енді алдағы уақытта тағы да бір өнімдер қосамыз деген бір жоспарларымыз бар қазір енді өз тауарларыңызды сіз ә, тағы да қалай сапасын айтар едіңіз мәселен ә, біздің мынау ресейден ә, басқа шетелдерден ә, сүт өнімдері өте көп әкелінеді ә, және солармен салыстырғанда сіздердің артықшылықтарыңыз неде деген сұрақ қойғым келіп отыр енді біздің артықшылығымыз ең бастысы біздікі табиғи таза өнім yeah. мысалы айтып жатырмын ғой жаңа күніне он тонна он тонна сүт алдық па сол 15 бес тонна сүтті ғана өңдейміз оған mm -hmm. ешқандай қоспа қоспаймыз сол сүттен тиісті майын тиісті сүзбесін қаймағын бөліп аламыз деген сияқты о ешқандай қоспасыз табиғи таза өліп, таза өнім біздің өнім адам денсаулығына зиян емес керісінше пайдалы өнім деп айта аламы химикаттар ешқандай жоқ ешқандай химикат 100 қосылмайды оны жүз пайыз оны біз себебі біз әр өнім шыққан сайын күнделікті өзіміздің лабораториямыз бар лабораторияда тексеріп оның құрамы мысалы 15 бес қаймақ шығардық оны міндетті түрде лаборанттар тексереді 15 болды ма ол он бес емес керісінше пайыз болып қалды ғым. мысалы сол жағын міндетті түрде тексеріп оның кислотность дейді құрамын күнделікті тексеріп отырамыз сол себепті табиғи таза өнім оның тағы бір дәлелі біздің барлық өнімдердің сақтау мерзімі 24 күннен аспайды hmm. тек 24 күнде және де оны алғаннан кейін тез арада мынау холодильник дейді ғой енді ма мұздатқышқа салып қоймаса бір сағат екі сағаттың ішінде ашып кетеді оны пайдалану мүмкіндік болмайдыпғ hmm. осыны ашып айтасыздар hmm. жақсы енді жаңа айтып қалдыңыз шымкент түркістан облысының төңірегінде барлығына таратылады енді бұдан бөлек қазақстанның басқа аймақтарына тарату ө, жеткізу жоспарда бар ма әлде жеткізіп жатырсыздар ма енді қазіргі таңда біз тек қана осы екі облысты қамтамасыз етіп жатырмыз Қүші. негізі жоспарымызда бар апарғымыз ақ келеді Қүші. осы енді өзіміз оңтүстік өңірге көптеген басқа көршілес облыстардан қонақтар келіп жатады біздің өнімді тұтынып көреді мынау не деген керемет бізге Қүші. алып келіңіздер деп негізінен сұраныс көп түседі одан қалса біз мынау инстаграм парақшамызға да басқа қалалардан келіп жатады ұсыныстар бар ұсыныстар иә қашан алып келесіздер өте керемет өнім деп енді біз қазір айжан айтып кеттім ғой да, таза табиғи өнім болғандықтан сақтау мерзімі біріншіден аз екіншіден ол қазір біз мәселен алматы қаласына шықтық десек оны біздің зауыттан алматыға алып барамыз алматыдан складқа түсіреді складтан дүкен сөресіне барамын дегенше уақыт, осы қанша уақыт сол екі арада кішкене сапасын О, жоғалды... сатылымы бар иә yeah, yeah, сапасын жоғалтып аламыз ба деп қорқып тұрмыз mm -hmm. бірақ апарғымыз келеді енді қазіргі таңда ондай қатты бір жоспарымыз жоқ алдағы уақытта көре жатармыз саннан гөрі сапаға мән бересіздер ғой енді иә жақсы енді мынау сауынды сиырларды айттық оның жем шөбі туралы маған қызық болып отыр иә дұрыс айтып отырсыз бәріміз ауылда өскен баламыз сиыр бағып өстік бірақ енді ауылдағы сиыр мен сіздердің сиырларыңызды екеуі мүмкін емес салыстыру иә ә, дұрыс айтасыз расында да қыс мезгілінде біз жөм көп салсақ ә, онда сауынды сиырлар сүтті көп беретін ауылдағы сиырлар yeah. ал сіздерде жем шөп бол қалай реттейсіздер және арнайы жем барма бар деген сияқты ә, сауалға өзіңіздің жауабыңыз болса ә, енді біз ә, жыл сайын негізі біз осы жаз мезгілінде Құх. жалпы бір жылға ә, толықтырып ә, жинап қоямыз жем бір жылға жететін оны біз мынау ә, ә, сәуір мамыр айларында бастаймыз Құх. Құх. ол кезде біз мынау ә, көптеген шаруалар бар өзіміздің осы төңірегімізде ә, сол кісілермен фьючерски дейді болма, алдын ала төлем арқылы болмаса ә, нақты бағасын ке ә, келісімшарт жасаймыз яғни міне мен сіз баған мысалы ә, мынанша тонна жүгері бересіз мынанша тонна бидай бересіз деген сияқты сонымен Ө, жаз мынау жаздың үш ай төрт ай бойы ө, сол жем шөпті жинап отырамыз біз өзіміз ешқандай жемшөп өсірмейміз себебі өзіміздің жеке жерлеріміз жоқ оған енді Үм. бірақ сол жергілікті шаруалармен келісімшарт жасасу арқылы бір жылдық қорегімізді ә, дайындап отырамыз Үм. ол жақта енді бәрі қымбаттап жатыр ғой жем шөптің өзі бұл әжептәуір бағаны болатын өлі өлі шығар иә енді былтырғы жылмен салыстырғанда ә, біз мойындаймыз біздің бағамыз көтерілді дүкен сөрелеріне себебі енді сіздердің тауарларыңыз тауарларымыз иә былтырғы жылмен салыстырғанда көптеген жем шөптің бағасы болсын мынау өнімнің сыртындағы қорап болсын ғым. оған қосылатын қант тұз болсын бәріміз білеміз қатты бағасы көтеріліп кетті сол себепті ә, былтырғы жылмен салыстырғанда биыл кішкене қымбатшылық көрінеді Қым. жақсы енді ө, жалпы өзіңіз білесіз мынау елімізде кәсіпкерлікті дәл осындай дамыту үшін мемлекет тарапынан бірнеше несиелендіру бар бірнеше бағдарламалар бар дамыту үшін енді осындай мүмкіндіктерді сіздер алып пайдаландыңыз ба әлде дәл осы мүмкіндіктер туралы сіз не айтар едіңіз жалпы ө, осы бизнесті айналдырып жүрген азаматсыздар қой, осы төңірегінде не айтар едіңіз? енді қазір өзі ә, президентіміз айтып жатыр ғой мынау ә, орта кіші бизнесті дамытуға үлкен үлес қосу керек оларды қорғау керек ә, болашақ солардың қолында деген сияқты мен толық келісемін енді біз мынау бөртемилка ә, фирмамызды ашқан кезде де біз Ә, несие алған болатынбыз ол ә, бұның осы біздің жобамызды жүзеге асырудағы бірден бір себеп мынау жусан банкі болатын себебі біз осы жобамызды ол кісілерге ұсындық ол кісілер бізге ә, аз мөлшерде тиісті енді аз мөлшердегі пайызбен несие берді ә, және де ол несиенің үстіндегі қосып төлейтін қосып несі бар ғой пайызы үмі. ол пайызды мынау даму фонды бар сол фондтың да көмегі үлкен болды себебі сол пайыздың жарты елу пайызын сол даму фонд төлеп берді hmm. және де мынау агрокредиттік корпорация дейміз ол жақтан да бізге осы жобаны іске асыратын кезде үлкен суммада қаржы бөлінген болатын Ө, өте төмен пайызмен yeah. енді бұл мен даму фонды да мынау агрокредиттік корпорация да бұлардың барлығы былайша айтқанда мемлекет тарапынан бизнесті жүзеге асыруға right. көмектесетін былайша айтқанда бір құралдың бірі деп айтамын hmm. сол себепті осы екеу арқылы біз жүзеге асырған болатынбыз жақсы енді жанайып жатсыз ғой расында да басқа өңірлерге жеткізуге ниеттіміз бірақ енді жарамыздық мерзіміне байланысты кейде енді сол сапасына көп мән бергеннен кейін кейде апаруға қорқып жатырмыз деп бірақ енді сол алматы болсын астана болсын сол жақта бір фирма ашу немесе осы жерден тағы да бір фирманың санын көбейту сияқты бір жоспарларда бар шығар жоспарымыз бар енді мен енді құдайға шүкір қазіргі таңда алдыңғы жылдармен салыстырғанда жылдан жылға бізге деген өнімнің бізге деген, өнімімізге деген ұсыныс өте жоғарылап келе жатыр өсіп келе жатыр қазір енді біздің алдағы жылдағы бір жоспарымыз бар жаңа айтып кеттім ғой бізде төрт қора бар деп әр қорада былайша айтқанда жалпы төрт жүз сиыр бар сегіз робот Енді алдағы жылдарда осы 1-2 жылдың төңірегінде тағы бір қора салсақ па деп жаттырмыз. Ол жерге 4 робот қойып, тағы да бір 200-250 сиыр шамасында саусақ, ә, сауып отырсақ деген ниетіміз бар. Ғын, енді жылдан жылға айтғо сұраныс көбейген сайын енді сол сұранысты қамтамасыз етуіміз керек қой соған әрекет жасап жатырмыз ал бірақ басқа өңірлерде ә, осы бөртемилның филиалы ретінде ферма ашуға қазіргі таңда ондай жоспарымыз жоқ жақсы жаңа ойланып отырмын жанағы берілетін шөптерді немесе жемдердің барлығын неге өздеріңіз өндірмеске әлде ол қолайсыз ба енді біз оны ең басында есептеп бағасы, көрдік. Changer, yeah, бірақ бағасы кішкене қолайсыз болды керісінше mm -hmm. оған қосымша қызметкер жалдау керек техникасы бар ол жерді дайындау керек деген mm -hmm. сияқты кішкене тиімсіздеу болды бізге mm -hmm. содан соң біз ол жағын қарастырған жоқпыз тек сол жергілікті шаруалармен былайша айтқанда жергілікті шаруаларға да жұмыс болады mm -hmm. біз бір жылда үлкен суммада үлкен көлемде қаражатты бөліп отырамыз ол жем шөпке өйткені mm -hmm. қазір жаңа мен есімнен шығып кетті айтуға төрт жүз бас алып келдік қой қазіргі таңда yeah. мың екі жүз жиырма басқа жетті mm -hmm. енді оның бәрін бір жылға қорекпен қамтамасыз ету ол өте үлкен қаражат талап mm -hmm. етеді ә, бір жағы сол жергілікті шаруаларға да жұмыс болады ғой yeah. mm -hmm. жақсы ә, енді соңғы сауалдардың бірі ретінде де қабылдасаңыз болады ә, қазір жаңа жоғарыда айтып өттік қой елімізде құдайға шүкір осы кәсіппен айналысамын деген кәсіп ашам деген әрбір азаматқа жол ашық ешкім қой демейді ә, бірақ арнай өзіңіздің мынау жоспарыңыз болса мемлекет тарапынан қайтарымсыз қаншама гранттар бар ә, осы саланы игеріп отырған азаматсыздар жалпы осындай кәсіп ашам деген жандарға әсіресе сіздердің салаларыңызға қатысты қандай пайдалы дүниелермен бөлісер едіңіз кеңестермен енді қазіргі таңда жаңа айтып кеттім ғой мынау Ө, жастарымыз кәсіппен айналысамын десе hmm. көптеген мүмкіншілік бар ол кәсіпті ары қарап дамытуға да мемлекет тарапынан мүмкіншіліктер бар ә, әсіресе бағанағы ынау даму фонды дейді және де басқа да көптеген фондтар ашылып жатыр қазір одан қоса бұдан бөлек үлкен үлкен меценат кәсіпкер ағаларымыздың өздері қазір қайтарымсыз гранттар бөліп жатыр yeah тек қана оған мен жастарға айтатыным сол гранттарға қол жеткізу үшін сондай мүмкіншілікке қол жеткізу үшін ә, аянбай еңбек етіп ізденіп ә, шетелде еуропа мемлекеттерінде қандай жаңашылдық болып жатыр соны көріп бізге алып келіп бір белгілі бір үлкен бір халыққа тиімді жоба деп, оны ұсынып жатса оны міндетті түрде мемлекет тарапы болсын жеке кәсіпкер үлкен ағаларымыз болсын оны міндетті түрде қолдайды сол себепті іздену керек көру керек еуропа мына америка мемлекеттерінде қандай жаңашылдық болып жатыр бізге алып келу керек ал дәл осы сіздердің салаларңа қатысты жаңағы еуропада өте көп қой роботтандырылған иә осы технология олардан тағы да не нәрсені алуға болады екен өздеріңіздің ізденістеріңіздерді көрдіңіз бе жалпы еуропада бұдан бөлек тағы да жақсарту үшін қандай технологиялар пайдаланады екен ол жақтың тәжірибесінде енді ә, бұл негізі роботтарды пайдаланудағы басты мақсат бұл негізінен сүтті көбірек алу иә yeah. өнімді көбірек алу негізгі мақсат сол негізгі мақсат сол иә mm -hmm. yeah. одан басқа функциясы жоқ ол роботтардың енді бірақ мынау шетел мемлекет еуропа мемлекеттерінде ә, жаңағыну автокөлік сияқты ғой mm -hmm. жылдан жылға жаңа робот шығарып жатыр аз yeah. ол жаңа робот деген мысалы қазір біз сұрастырып жатырмыз жаңадан роботтар шыққан ол ә, анау сиырды сауған сайын Қау. сиырда қандай ауру бар анау сауатын несі қандай ауру бар немен ауырып тұр зертханасының барлығы бірдей болып тұр ғой сонда бір оптұрығы, сонды, Қау, Қау, Қау? жерде сондай роботтар шығып жатыр яғни қай жер ауырып тұр дене қызуы бар ма жоқ па сондай роботтар шығып жатыр ол деген сөз былайша айтқанда оған ветеринарық врачтардың да қажеті жоқ қазіргі таңда оны алатын болсақ соны біз қазір қарастырып жатырмыз ол еуропада енді сол жылдан жылға былай жаңадан кетіп ал даму кетіп бара бар, бар жатыр иә сол себепті үйренетін нәрсе көп ол жақтан енді ә, кадр мәселесін сұрағым келіп отыр ә, демек жаңа айттыңыз ғой басты мақсат ол сан емес сапаға жұмыс істеу деп әрқайсысы арнай бір зертханадан өтеді ә, сол зертханада тұрған я ә, болмаса басқа да жүзге жуық қызметкерлер бар соның барлығының тәжірибесін алмастыру мақсатында қандай да бір жұмыстар атқарылады ма міндетті түрде атқарылып отырады себебі ә, қазір мен жаңа айтып кеттім жүзге жуық қызметкерлер бар оның ішінде мал дәрігерлері бар зоотехник мамандар технолог мамандар бар біз ә, әрдайым ә, осы мынау алматы астана көкшетау қалаларына өзімнің қызметкерлерімді жіберіп отырамын тиісті конференцияларға шақырып yeah. отырады бірақ әрқайсысы өз бағыты бойынша Місал, мәселен ә, осы осы қараша айының он бесінде менің технолог маманым мынау ә, заводымның технологы mm -hmm. алматы қаласына мынау ә, балмұздақ бойынша үлкен конференция болайын mm -hmm. деп жан жақтан шетелдерден мамандар келе жатыр соған тәжірибе алмасуға кетеді осыдан ә, екі үш ай бұрын ә, мен ә, мал дәрігерлерімді неге алматыға жібердім ол жақта да конференция ол жақта белоруссиядан мамандар келді солармен де екі күн үш күндік тәжірибе алмасу болды алдағы уақытта осы жаңа жылдан кейін ойластырып отырмыз мынау жаңа айтып кеттім ғой венгриядан алып келдік біз сол жақта да мықты мамандар бар технолог зоотехник мамандарымды сол жаққа жіберсем ба деп ол жақтан тәжірибе алмасып жаңаша бірдеңкелер ойластырып деген сияқты Ө, сондай сондай жіберіп отырамыз мамандарымыз иә ол міндетті түрде жақсы рахмет өзіңізге үлкен алғысымызды білдіреміз отандық өнім сапалы ә, дәл осындай сүст өнімдерін шығарып жатқандарыңызға үлкен алғысымызды білдіре отырып енді өзіңіздің мына қорытынды түйінді сөзіңіз болса көрерменге айтарыңыз одан кейін сұхбатымызды аяқтасақ енді құрметті көрермендер мынау бәріңіз білетіндей бөртемилка бұл табиғи таза өнім жаңада айтып кеттім адамға зияны жоқ тек қана пайдалы өнім біздің өнім тұтыныңыздар аман болыңыздар дендеріңіз сау болсын еліміз тыныш жұртымыз аман болсын құрметті телекөрермен осындай тілекпен біз бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар